Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрүнө жалпысына салам айтабыз. Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда Болсунбек Стакеев агабыздын Күлкү иммунитетти көтөрө таттуу концерти баштала арасында турабыз. Мына ушул концерттен биз сиздерге репортаж тартуулайбыз. Бул репортажды көрүңүз дагы сиз дагы иммунитетиңизди көтөрүп алыңыз. Концертти баштайбыз анда. Жүрүңүздөр. Ağam ne güzel özü çoğun kişi olçu be kadar sahtnağa özün çoğun kılıp koyup koyup durdu. Salam aleyküm. Münday Bolsunbek Stakeevti görünlük boş kere geçkin. Elestetem Alato'nun ak kırların ısı köldün şıbırağan min sırların Elestetem Üskün cerim ar taşındı Kurmanglam men sen üçün öz başımdı Kayda cürsüm, kayda bolsom meni menen Cürögümde, gönülümde atam eken Sağınsam da Iylasam da menin canım Seni menin ata jurtum Kırgızstanım Hoş geldin. Assalamu alaykum. Aleykum. Ne soğuk jaşı ağa? Jaşı. Aman esen. Esençilik. Эмнеге бүгүнкү концертте иммунитетти мына ушундай темпте акырын көтөрөйүн деп атасызбы? Витаминдер да. İmmünitetin vitaminleri. İmmünitet takar emes, mınday ruhani dağı götürülüş kek de. Şunday şun üçün bu hazır men emes mamleketin immüniteti düşüp turat da. Şun üçün mamleket şunday jarandardın şunday süyüşüne muhtaç da öyleyim. Şun üçün oşo transdelem de. Biz barıbız artırdıbız. Kimdir biri öz yaşosun muzikasız elestet albayt. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми эң көбүрө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же жылдызча 094 чо буйрутмасы менен кошо ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Негизи баягы кутулдар дегенде эле баягы дароо эле силерди көрүп күлкүм келе берет, силерди бир күлдүрүп койгулачы деген сыяктуу боло берет го мындай. Чыгармачыл адам бул пластилин болуш керек го ошол эле учурда. Бир бурасаң ырчы, бир бурасаң кудул, бир бурасаң актер. Да канча талант калды ага ачылып элек? Эми ачылып калса айтылбаган эле ачы го дейм. Себеби мен бүгүн ошо именно мурда кылбаган нерселерди кылган атам да. Мисалы мен ырдаган эмесмин. Да эстрадный бийчилер менен чыгып выступление кылган эмесмин, азыр кудай буйруса ошону жасайын деп атам да. Эмнеге өзүңүздү чоң кылып чак коюп койдуңуз сахнага? Эми кичинекей киши көрүнбөй калбасын деп кичине. Жок, андан деле эмес, просто баягындай өзгөчө бирдеке болсун деген. Кылганың баары эл үчүн да. Элге кичине бир мындай бир эффектүүрөөк болобу деген гана ниетте. Канча форма тиктирдиңиз ага? Экөөнү эле тиктирип койдум. Башынан аягына. Любой нерсе башынан аяк болот да. Ошо экөө. Башына жакындаш керек, аягына точканы жакшы коюш керек. Жакшы коюш керек. Умтуп келип, кооступ келип. Эми бир эле максат ушул элдин маанайын көтөрүү да. Башка башкы максат. Бир кезде башталып кетти. Баштады кычырлы. Бизге көпчүлүк көчө жакарым болуп, силерди дисциплина темасы болду. Айрыкча жумушта чарчап келгенден кийин телевизордо деле кыйратта жаңылык жок. Андан ары курсак кыргыз болуп силердин кайсыңарды көрсөм ушундай бооруң эсилип анан жыңгап көрөм жатып коесуң дейт.
Бүтүп эле эсеп кала баштайт. Аны ойлоп калам, значит, жана кечинде жатарда ичкен дарыстар окшош экенбиз да. Жатарда бир дары ичесин да мисалы. Мисалы, күлкү өзү турганда бул кете алат экен. Кете алат сыяктуу кетип калат. Мисалы үчүн, күлкүдө күл аппараты биздеги бутум тийип кетти. Бутум катуу болуп ооруткан болсо, сразу күлө берген болсо, бутум оорубай калат экен. Карагыла кандай күлкү жашоодо адамга өтө көп пайдасы бар экен. Мен дагы бир пайдасын мындай байкадым. Эгерде кимде ким күнүгө 15 мүнөттөн күлгөн болсо, бир жылда 2 килограмм артыйт экен. Эй жарам жарам. Эми жарат деген сонун алып барат деген да. Азыркы жаштар жарат деп коет ошончо. Өткөн интернетте карасам да бир жерде айылып коюптур деп жазып коюптур. Жөө, эчтекени деле айырбайм, просто эми аябай жакшы алып барам да ошону айырып таштаптыр дейт да. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Аман эсенсизби? Жакшы, Аллага шүгүр. Супер ТВ-нын көрөрмандары суранган жайы бар да. Бир канча куудулдан биз маек алганыбыз да, Канат Санаев качан чыгат? Алсаңар болобу? Каякта жүрөт? Эмне болуп жүрөт деген суроону мен ошол эле көрүүчүлөрдөн эле суросун сиз көргөн тамага. Каякта жүрөсүз? Эмне кылып жүрөсүз? Негизи мен Ошто жашаганым үчүн бияка той концертке гана заказ болгондо, концерт койгондо гана келем. Мурдагы жылдары ар бир айдын 6-сы ай сайын келчү элек. Тиле каршы силер супер ТВ Ош чакканча бере бербейт экенсиңер, ошон үчүн өзүм келип маяк бергенге туура келип атат. Ошол чыгармачылык менен алекпиз азырынча. Жакында Кудай буйруса ушул 23 февраль 2022 жылы спорт ордосунда айтылбай турган сөз эле айтылып кетти өзү эле деген жаңы күлкү концертим болот Кудай буйруса. Ошол өзүңүздүн концертиңиз. Өзүм ачоттук концертим э. Эми мактабайын, эми бирок мен чындыкты жакшы көрөм. Болсун дагы, Болсун мырза дагы аябай чындыкты, адилеттүүлүк жакшы көрөт. Мен ал кишини аябай сыйлайм, баалайм инсан катары. Анандай кең пейилдүү, боорукер, мындай сонун инсан да, ошону сыйлап атайын бүгүн келип отурам. Куттуктоо ретинде концертине бир 5 мүнөт азыр тартсаңыздар болот, 5 мүнөт бир аз элге жылмаюу тартылайбыз. Болсун мырзага ийгилик каалайм, бир поколениядагы бир муундун кудулдарыбыз. Ошол себептен Болсун мырзаны куттуктайм, чыгармачылыгы өчпөсүн, дайыма элдин жүзүнө жылмаюу тартылап жүрө берсин. Ошол эле учурда сизге да чыгармачылык ийгилик ага. Буюрса концерттен жолугабыз. Спасибо, көрүшкөнчө. Ооба, көрүшкөнчө. Эки жаш бактылуу болсун. Ооба, бактылуу болсун. Биздин кыргыздын аксакалдары чоңойтулабыз мындай сөзгө байта асыркы аксакалдардын колдорун карасаңыздар телефондору бүт баягы айфон айфонор болсо дагы иши кылып азды жөнөкөй телефондор бала баардыгы аксакалдар интернет ашпайт айтайын жүрөт мына түбү баардыгына түшүрөт бир аксакалдан сурадым ушул соц тармактарга тынбай эле келесиздер десем интернеттен чыкпайм жаңылыктардан балдарымдан ар бир нерсе конокторлор мейлибизге салып кой деп жаан чыгарат кыздардын сүрөтү тартып атат ушуга кандай карайсыз аксакал десем ага андай карабайм да чоңойтпадым карайм деп эмнеге ырдап бүткөндөн чыдаганыңыздарга рахмат деп айттым эми күлкү кечеси болуп аткандан кийин тамашалап коеюн дедим бирок чын эле баягы ырдаганыңарды элдер жакшы кабыл алды анан ошол сөздүн айтуунун кереги бар эле дедим да менин оюмчачы мен жеке аябай сонун кабыл алдым да сиздин ырдаганыңарды куттуктоо болсун бүгүнкү концерт ээсине Болсунбек байкеге чыгармачылык ийгилик каалайм анан бул жашоодогу баардык адамга тиешелүү бакыттарды каалап кетем Болсунбек байке адашпасам биздин биринчи классыбызда беш топом болуп чыгып баштаган көргөндө бала чагыбызды эстей берем ошо мен азыр 27 келинчегим бар эки балам бар билем өлгөнүм көрдү мен ушул жети жыл үй бүлө куруп жүргөндө жети жыл болду үй бүлө болгондон кийин көп нерсе өзгөрөт экен туугандар баардык эле белгилер
Атақтан видеобалонға шығарды, е, білесің бе? Аяғы бүйесі жоқ шығар. Бұрын Генчей өкіл видеобалонға шыққанда Генчейдің бәрінен шығады, мейкап қатарап, там, макияж қылып, шашын ондап, түзеліп тұрып, қандай айтыңдар шықты. Ал өкіл видеобалонға шыққанда мен әрін қана. Мен әрін әрке тұрқым, кім тұрқым, проблема болатын дейді. Осы үшін Генчей шыққанда мен всегда арттан да, аялда жоқ жерге тұрып жүрсем да. Мешкин жанына тоғылайынды. Мешкин жанына жоқ болмады, тақалшан мұраттар дейдейін артын жөндіп. Дәр жанын жүрін жөндіп. Мен таң қалып отырмын да. Мен ұрыспа. Мен таң қалып отырмын. Тамашалаушылардың арасынан құдыларға араласқан біріншілерден болып сіздер отырып отырсыңдар да. Құдылдық мындай жанрға өттіңдер ба? Жоқ, құдылдықтың немесі жоқ та, оқысы жоқ арғандай. Только өзің жазып әрекетіңе жараша іле да. Бұл байкелер өте өткендір. Шындай ұстат шакирт деген тема бар екен бұлардачы. Мен ал тема жоқ іле кіріп кеттім мына жаққа. Не айырмашылығы бар екен осы тамашалау менен бұлардың форматы? Айырма только аудиторияда іле да. Аудитория бияқтықы өзің көрбедің бе? Шыдай аяғында шығып кеттің еме. Улу аталар, апалар келе болғанда мен мындай шығып аттым, жағывататтан көріп атамда жылмай ат, бірақ мындай дей албай жатты да, өйткені мындай по-любому менікі грань бар да, мындай кішкене мындай ұят турақ болып кетсе дағы аялынан таяқ жеп қалмайын депші, ұншықпай күліп отырсыз, бірақ аяғында әлі көрініп кетті, құдайға шүкір нормально. Бұл нәрсе сөз болыш керек пе, үйретін білбей қалбас үшін? Мен ұшындаймын өзім, мысалы Гелин Гелегенскийдің ырым текстін өзім жатқа білбеймін шынын айтқанда. Жаттай алмаймын мен. Бүгінгі қарманға не қалайсың? Болсынбек Стакеев. Болсынбек Стакеев байкеге ақша қалаймын, шынын айтайын ба? Денсаулық бар да байкеде, құдайға шүкір, бірок. Бүгін байке, мысалы, любой құдыл сахнаға шыққанда зал толбай қалғанда ішінен тамаша айтып отыр, ішінен ақша саны ереді. Ёлки-палки, аренда шықты өте шықпай қалды депші. Ол чоң баш ауруда, ошон үшін байкеге бүгін төлеп-төлеп нольға шығып кетсін қалаймын үшін. Көп байқаймын ұшыл нәрсеніші. Қолың артып ұшын тесіңдер ғой, дайын баш. Сай Өзбек Сейтқазиев, мысалы. Қанай Қырасықов деп, қайра-қайра ұшын. Неге өйкем, қайра-қайра ұшын тұрасыңдар? Е, келе бер, болды, мен кеттім дегенде. Мына келе бер, мен кетіп отырамын, мына тосып алғыла дегендей еді да. Шығып бара жатқанда да дайын ұшынып шығасыңдар ғой, басқаша ғой сөйледі кімді? Тосып ал, мен келіп отырамын. Кетіп баратамын, келіп отырамын. Екі вариант бар да. Елдердің иммунитеті бүгін қаншаға көтерілді оға? Мен ойлаймын, аны ел өзі баға берсе жақсы болады еді да. Бірок мен ойымша жақсы көтерілді ғой деймін. Мол нәрсе қызық болады таз, сахнада Болсынбек Стакеев ағаустың жоғын сүретті тұр ғой. Қай қалып барады яшы, не қылады я? Білбе, мен де ожоға таңғалып отырмын. Же бұны еме пешкаға от қылып жағайын десе, же күйбейді екен бұл нәрсечі. Білмеймін, филармонияға таштайды ұқсайды. Бәлкім баннер қылып шығарған болса, шөп шапқанға, жанынан сақтанғанға жауап қойса отыр еді. Мұны қай қалып барады деген сұрақ мені ойландырып отыр. Қанды алып келдіңдер ағаны, қанды алып келдіңдер? Мұны негізі мен көрген жоқпын, бірақ қанды алып келгенінше. Қанды құрышты деймін де ұшыныше. Тура ғой. Келіңіздер ме, қанцадағы жақын досыңызға, сақтанашыңызға, бір туғаныңыз болып қалған болуы керек. Қалай тілек болсыншы сізден? Болсын өкі өз сахнада жүргеніңізге шоғы 20 жыл болып тұр бұйыл. Бұйырса, 2002 жылы 8 апрельде сахнаға шыққанбыз. Ошанда бұйыл 20 жыл болып отады. Бұйырса, бұға шейін концерт қойған бір оқ. Бұл шоу-кез концерт емес. Дағы-дағы көптеген концерттерді қоя берсін. Игілік қалайын бұға. Жекеден қойып бастадыңдар дағы, Сай Өзбек Сейтқазиев ағауыз, болсын байке, ертең бүрсіңдағы болот та отырды да концерттерші. Қашан шоғы? Шоғы бұйырса январдың 3-ші 4-інде. Январдың? Азыр? Кейінгі жыл. Ова. Кейінгі жылы январдың 3-ші 4-іні планда отырамыз. Ұшыл Бішкекте филармонияда. 5 тапанға 20 жыл деп, ретро концерт деп қояйын деп отырамыз.
деген мойын болмаған. Енді бірдің бұтырып қалам екен, ішін бұрып атам екен. Анамды, айқыр ұтасын. Өшіңді неше екенді, атайын бұтып отырмын. Байке, мен бойдақ жетті, сүйлесшен қызым мен егенді концертке. Аз сіз мен неше кешек туатқаныңыз, аға қатып тие бар. Сіз бір адамды тақтырда балқы жалап! Алғашқы жолы 2002 жылы танышқанбыз. Қандай мінезді мөре саға? Қандай кіші мындай? Болсынбекті мен ойлаймын, бұл артист болып ойла, шынында бір саясатшы же мен өзім айтқанда ұқ қалам, атам мені милиция боласың деп. Дечі депші. Бірақ милиция болса дағы басқа мемлекеттік жұмыстарда дағы мықты бір өзінің бір тарихты дағы біледі. Ан үстіне құқым сөздерді жанында ілгерке бір ата-бабалардың қалып кеткен бір сөздердің шыл барын біледі, барына жөндемді. Андықтан мен Болсынды саясаттан көргім келеді де негедір. Жақсы, бүгінгі елдердің иммунитеті қанша көтерілді екен? Елдердің иммунитеті шынында 100% көтерілді десем болады. Себеп дегенде жақсы сатираларды бұға шейін даярдан атқанда мен барып жүрдім. Ай молодцы, шуныңар жақсы екен, шуныңар жақсы екен, мен даярданғанда ғана көріп қойғам. Елдердің күлгендері, қол шаулары сол болады, таңдықтан мықты концерт болады, иммунитетті мықты көтеріп жатады елдерде. Сіз неге ойнайсыз интермедия? Өзім актермін, білесің. Ойнауды да ойнаймыз. Неге ойнайсыз? Білмедім, ешкім айтпай ақ қойнауды. Сағынған сияқты бар ма? Сағынам бар. Кейде сағынам. Ойнауым келеді сахнада, күлдіріп, елдерді де күлдіргім келеді де, мына жерде. Анан өзің жоралар деген топ бар. Бұрыз алардың концерті болып қалса, ошол жақтан ойнайсың. Ойнаймын. Жақсы. Игерік қалайсың? Рахмат. Жоң рахмат. Игерік Құрматты көрушіңіз маған, ең таңғалыштысы, концерт бүтті. Ұшыл сүретті, қаяққа алып барады. Ұшыл сүретті, не қылады дегенде мен ошол нәрсе ойландырып отырдым ба? Басқасы ойландырған жоқ. Не қылады мұны? Мына жерде Құрматты Супер ТВ каналының көрушілері, кезектегі бізден репортажымыздағы соңына шығады. Кейінгі берілерден көрушкенше, жалпы көрушілерге амандық қалау менен бірге біз сіздермен қоштасамыз. Көрушкенше.